Міне, бізде деген бүгін 28-і. Мына ана жақта вообще невозможно, қаптап кетті ма, тауықтар мұрындары бітеліп қырылып жатыр. Ана, дем ала алмайды. Міне, ешкілер де. Ал мынандай не, мына өмірде болмаған нәрсе емес, страшно болып жатыр. Ал мынаны бір жағынан алу керек енді, болмайды, невозможно болып жатыр да. Ал. Көріңдер, мал бағу оңай дейсіңдер, мал бағу оңай, мал тұрмай тұр, жан жаққа қашып тығылатын жер таба алмайды. Ешкілер екі құйрығын бұттарына салып алып.